Бүгінгі айдарымызда сіздерге көрсететін тәсіл ол аулада келе жатқан кезде бұзақылардан қалай қорғануға болады. Сол жайында айтатын боламыз. Ендеше арнамыздан алыспай бізбен бірге болыңыздар. Бұндай жағдайда не істейсіздер? Мұқият қарап алыңыздар. Алдыңыздан бұзақ шыққан кезде қолындағы таяғын болмаса қолында ұсталып келатқан бір қару болса, яғни ұрған кезде ұрыңыз. Мен ұрмыш. Бұлай тосасыздар мысалға. Бұл жағдайда бір қолмен ғана тосу керек емес. Бұл жағдайда сіз ұрыңыз. Бұл жағдайда екі қолмен тосу керек міне. Сонда бұлай. Міне қайтадан көрсетейік. Бірінші қолмен бұлай, екінші қолмен бұлай ұру керек міне. Көрдіңіздер ғой? Екінші тәсілі, мысалға, бұзақ алдыңыздан шыққан кезде, сізді, мысалға, дәл осылай ұрған кезде, қараңызды, бір қадам артқа қарай жасайсыздар, бір қадам артқа. Одан кейін сіздің мынандай жеріңізде, міне, таяқ өтіп кеткен кезде, сразу бірден былай қағасыздар, міне. Үшінші не істейміз, құрметті көрермендер, мысалға, сіз келе жатқан кезде, жаныңыздан былай бұзақ шыққан кезде, әрине, кез келген нәрсе ол кезде ойлап табу өте қиын. Не істеріңізді де білмей, шошып, есіңіз шығып кететін бесінеден белгілі. Дегенмен, мысалға сізге шабуыл жасаған бұзақы, ол да сізді не істеріңізді білмейді. Сондықтан ол кезде бірден жиналып, мысалға сізді былай ұрған кезде қолындағы нәрсесін, қолындағы таяғын былай өткізіп беріңіз. Өткізіп беріп бірден бүйтіп салуыңызға болады. Көшеде келе жатқанда сіз тәжірибелі спортшы болмауыңыз мүмкін, бірақ дегенмен осындай тәсілдер сіздің тоналмауыңызға септігін тигізеді деп ойлаймыз.